Білімді ұрпақ ел болашағы деп бекер айтылмаған. Шынымен де табысты елдің іргетасын оқыған, ғылымға бет бұрған жастар қалайдым. Сондықтан да жас ұрпақты ғылымға баулу мақсатында бүгінгі күні мемлекет тарапынан көптеген жұмыстар атқарылды. Оқушылар сарайында қаншама үйірме жұмыс істеп тұр. Ал биылғы оқу жылынан бастап қосымша білім беру мекемесі қала мектептерінің жанынан да өз үйірмелерін ашуда. Мағжан Жұмабаев атындағы IT мектеп лицейінде биология үйірмесі жұмыс істейді. Бүгінгі таңда 10-ға жуық оқушы жаратылыстану биология бағытында қосымша білім алуда, ал үйірмеге Болат Қажжанұлы жетекшілік етеді. Енді негізі біздің осы мен зерттеушімін деп аталатын кружоктың негізгі мақсаты оқушыларды ғылыми жобаға бейімдеу және дамыту болып табылады. Соның осы уақыттың ішінде біздің балалармен әрине менің басқаруыммен түрлі жобалардың жаңағы дамуын жобаларды қолға алып келеміз. Соның ішінде жобалардың ішінде, мысалы, бізде қолдан жаңағы бөлме өсімдігі эфир майынан, герань өсімдігінен эфир майын алу болып табылады. Және басқа да проекттер бар. Әрине, бұл 7 мен 8 сыныптың оқушылары алынды. Себебі бұл оқушыларды алған себебім, бұл оқушыларда әрине орта буын болғаннан кейін, оларда ойлар, түрлі жаңағы ақпараттық ізденушілік болғандықтан осы оқушыларды өздері ұсынып алған болатын. Мұндағы оқушылар қазіргі таңда экология, биология саласындағы түрлі проблемалық тақырыптарды зерттеп қана қоймай, ғылыми жаңалық ашуға да бет бұрған. Атап айтар болсақ, Глоева Хавин герань өсімдігінен үй жағдайында эфир майын алу және оны тұрмыста қолдану тақырыбында ізденуде. Герань өсімдігінен эфир майын алу мақсаты қандай? Біз осы эфир майын қолданып, тұрмыстық заттарды жасағымыз келеді. Осы герань өсімдігінің эфир майы тұрмыста қандай қажеттілік жасайды? Осыны қолданып, осы эфир майды қолданып, біз антисептиктер, ауа тазартқыштар, бетперделер жасағымыз келеді. Ұлттық бүтіндігіміз бен бірегейлігімізді, болмысымызды бәсекеде білімі мен білігі жағынан дамыған мемлекеттердегі замандастарынан кем түспейтін жаңа тұрпаттағы жастар айшықтауы тиіс. Сондықтан ғылым жолын таңдаған ұрпаққа сенім артамыз. Бүгін бізде қонақта Айдарының мейманы есімі облыс жұртшылығына әсіресе жастар арасында кең танымал жас кәсіпкер Қасым Амангелді. Студиямызға қош келдіңіз. Біздің білуімізше, сіз шаштараз өнерінің майталманына айналып үлгердіңіз. Сол туралы өз аузыңыздан естейік. Оңай жолмен келген жоқ. Бәрі де бірінші Алла, екінші әкешем арқасы. Осы негізі мені осы шаш неге шаш саласына итермелеген ол анашым болатын. Осы бала кезімде осы қайшытарақ тұстатып, үйретіп, сосын көршілерім шашын алып, ол кезде бәріміз ойын баласы болдық қой. Ойнап жүріп алып, көршінің баласының шашын сүйте-сүйте кішкене қызығушылығым оянып, болашақта осы арқылы өзімнің намымды табатын біліп, кейіннен бар күш-жігерімді осы тек шашқа ғана салып, болашақта осы үйсіп армандарым бар осы неше түрлі. Сіздің қызметіңізге жас балалардың сұранысы зор. Неліктен? Айта кетейік, тек қана жастардың ғана емес. Бұл жерде еңкейген қарттан, еңбектеген балаға дейін менің қызметімді қолданады. Өйткені біріншіден өте сапалы, екіншіден қол жетімді. Айта кетейік, мысалы, кішкентай жас клиенттеріміздің басынан неше түрлі ой өрнектер, өзінің мультфильмдегі сүйікті персонаждарының суреттерін салып береміз. Ал жастарға келетін болсақ, оларға қазіргі таңдағы интернет желісіндегі трендте жүрген неше түрлі шаш үлгілерін салып береміз бастарына. Акантовка, прическа, укладка деген сияқты. Ал үлкен ер азаматтарға жұмыстан шаршап келеді ол кісілер. Ол кісілердің ыңғайына тауып, неше түрлі әңгімемен, неше түрлі тақырыптағы керек болса, массажын да жасап береміз басына. Бізде тек қана шаш үлгісі ғана емес, неше түрлі бетке арналған маскалерді жасаймыз. Сіз оңтүстік өңірінің азаматысыз. Танымайтын Қызылжар жеріне келіп, кәсіп ашуға жүрексізген жоқсыз ба? Әрине ол оңай болған жоқ. Өйткені өздеріңіз білесіздер, оңтүстік пен солтүстіктің айырмашылығы өте көп. Біріншіден ол климаты, екіншіден менталитеті кішкене басқаша, және де кішкене тіл жағынан да өте
кішкене қиындықтар болды. Және оған жүріксінген жоқпын. Өйткені бұл қалада, бұл барбершоп саласының дамымаған біле тұрып, мен өзімнің осы сәтті пайдалана тұрып, өзімнің осы Петропавл Қызылжар қаласында өзімнің бағымыз нақып көргім келді кішкентай қалада. Әрине, бастапқыда оңай болған жоқ, кейіннен. Жақсы, той-той, Аллаға шүкір, жақсы жүріп отыр. Бүгінгі күні ізбасарларды да дайырлайды екенсіз. Сізге шәкірт болғысы келетіндер саны көп пе? Шәкірттерімнің саны, айта кетейік, өте көп. Болғысы кеп жүргендерінің саны көп. Өйткені, осы жерде ашып айтайын, 100-ден аса шәкірт тәрбиеледім осы уақытқа дейін. Ол шәкірттерімнің барлығы төбетвай жұмыстарын істеп, семьясын бағуда осы саламен жүріп. Тек қана осы Қызылжар қаласында ғана емес, бүкіл Қазақстан төңірегінде былайша айтсам да СНГ деп те әсінде болады. Өйткені менің кейбір оқушыларым қазіргі таңда мына көрші мемлекеттер, Россия, Өзбекстан мемлекеттерінде өзінің осы саламен жұмыс істеп, өзінің семьясын бағуда. Ал 10-нан астамы өзінің жеке барбершопы бар. Шымкент қаласында біреу ашты, Семей, Қостанай және мына көрші Астана қаласында да осы менен үйреніп, кейіннен өзінің осы барбершопын ашып жатқандар бар. Осы қалада да бар. Әлеуметтік желіде оқырмандарыңыз 4000-ға жуықтаған. Сіз үшін бұл көрсеткіш көп пе, аз ба? Негізі официальный түрде 16000, а былай білмеймін, 4000 шығар. Бұны көп деп те, аз деп те айта алмаймын, өйткені маған жетеді. Мен қолдап, лайк басып, комментарий жазып жатқандар өте көп. Және өзімнің күнделікті жасап жүрген стрижкаларымның, трендте жүрген стрижкаларды жасап, бой өрнектерді жасап, осы Инстаграм парақшама салам, историске салам. Көп қолданушылар да көп менің суретіме қарап, соны қайталағысы келіп жүргендер де көп. Мақсатсыз адам қанатсыз құс секілді деген тамаша тәмсіл бар. Арман мақсатыңыз көп пе? Әрине, кімнің арманы болмайды. Барлық адамның өзінің арманы бар. Мен тек осымен ғана шектеліп қана қоймай, болашақта осы саланы дамытып, осы айтқанда потолок дейді ғой, осы саланың потологын қойғым келеді. Потологын қойып болғаннан кейін өзімді бір басқа салада сынап көргім келеді. Бала кездегі арманым бар өзімнің, бір актер болсам екен деген. Оны да көремін деген сияқты, қазір енді 21-ші ғасыр ғой, барлық жастарға ыңғайын жасалған. Сол үшін көреміз, бұйырса. Жеңіл жолмен ақша тапқысы келетін жастар туралы пікіріңізді білсек. Қазіргі жастардың 98%-ы барлығы осы азарт ойындарын ойнайды. Өйткені Инстаграм, ТикТок желілерінде осы азарттық ойындарын рекламалар жасады. Мысалы, неше түрлі пинап, минап деген сияқты, мысалы, неше түрлі сайттар бар. Оларды барлығын реклама жасағаннан кейін любой адам өзі кіріп көргісі келеді. Шынымды айтайын, мен де көргенмін ол нәрсені. Өйткені бірінші адам қателеспей қоймайды дейді ғой. Бірінші адам көреді, кейін болмағандықтан мен оны тастадым. Өйткені ол қалай айтсам болады. Ол арты жақсылыққа келмейді. Қазіргі жастарға не істелген ыңғайына қарай жеңілдіктер жасалып жатыр. Оларды пайдаланғысы келмейді, барлығы оңай жолмен ақша тапқысы келеді. Енді оларға айтарым, не айтасың оларға, енді бұл адам өзінің несіне, санасына байланысты, әке шешесінің тәрбиесіне байланысты деген сияқты. Главный, әке шешесі дұрыс тәрбие беріп жатса, бала ондай құрдымға кетеді деген ойда емеспін. Осыған орай, қазіргі қоғамның жастарына қандай ақыл кеңес бересіз? 15-16 жаста ма? 15-16 жастан бастап, өзінің болашағы дейді ғой, мысалы болашағына 10 жыл, 20 жыл мысалы алдын ала пландап, мен қандай кәсіппен айналысам, қандай жұмыспен мен айналысам деген бір плансыз көру керек сияқты оларға. Өйткені қазіргі жастар білмейді болашақта не істеймін. Олар әке шешесі мысалы мына жерге, мына мамандыққа түсесің, осымен кетесің болды деп дейді да, олардың алдындағы өзінің шекарасын жауып тастайды. Адамның өзінің мнениесі болмай қалады жастарда. Қазіргі жастардың өзінің мнениесі жоқ, тек бір кісілердің айтқанымен ғана жүреді да. Ал ол кісілердің оған берген ұсынысы, оның жаңағы кәсібі немесе мамандығы оған ұнамайтын шығар может деген сияқты ғой. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Еңбегіңіз жемісті болсын. Рахмет. Сіздерді шақырғандарыңызға көп-көп рахмет.
үстіп мені бағалап, осында үлкен азаматтарды, мықты кісілер шақыра дегенсіздер. Мен де бір қонақ қылып шақырып отқандарыңызға өте көп-көп рахмет. Сіздеріңіз сәтті болсын. Қазақ қылшылығын Құдайға лайық болса екен деп қам жемейді. Тек жұрт қылғанды бізде қылып, жығылып, тұрып жүрсек болғаны дейді. Саудагер несиесін жия келгенде тапқаным осы. Біттім деп алсаң ал, әйтпесе саған бола жерден мал қазан ба, дейтұғыны болушы еді ғой. Құдай тағаланы дәл осы саудагерде қыламын дейді. Тілін жаттықтырып, дінін тазартып, ойланып, үйреніп, әлек болмайды. Білгенім осы, енді қартайғанда қайдан үйрене аламын дейді. Оқымадың демесе болады дағы. Тілімнің келмегенін қайтушы еді дейді. Оның тілі өзге жұрттан бөлекше жаратылып па? Естіген нәрсені ұмытпастыққа төрт түрлі себеп бар. Әуелі, көкеріге байлаулы берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде, я көргенде ғабетлану керек. Көңілденіп, тұшынып, ынтамен ұғу керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтарып ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселі нәрселерден қашық болу керек. Егер кес болып қалса, салынбау керек. Ой кеселдері, уайымсыз салғырттық, ойыншы күлкішілдік. Я, бір қайғыға салыну. Я, бір нәрсеге құмарлық пайда болу секілді. Бұл төрт нәрсе күлі ақыл мен ғылымды тоздыратұғын нәрселер. Адам ата-анадан туғанда естіп болмайды. Естіп, көріп, ұстап, татып ескерсе, дүниедегі жақсы, жаманды таныды дағы, сондайдан білгені, көргені көп болған адам білімді болады. Естілердің айтқан сөздерін ескеріп жүрген кісі өзі де естіп болады. Әрбір естілік жеке өзі іске жарамайды. Сол естілерден естіп, білген жақсы нәрселерді ескерсе, жаман дегеннен сақтанса, сонда іске жарайды. Сонда адам десе болады. Мұнда сөзді есіткенде шайқықтап, шалықтанып не сабырлап, салғыртанып есітсе, не есіткен жерде қайта қайырып сұрап оғайын деп тұшынбаса, не сол жерде сөздің расына көзі жетсе де, шыға беріп қайта қалпына кетсе, естіп-естітпей не керек? Осындай сөз танымай тұғын елге сөз айтқанша, өзінді таны тұғын шошқаны бақан жақсы деп бір хәкім айтқан екен. Сол секілді сөз болады. Сіз білесіз бе? Халықаралық ғалымдар тобы 2100 жылға қарай жердегі мұздықтар климаттың жылыну салдарынан массасының 26-41% жоғалтады деп болжауда. Олар зерттеу нәтижелерін Science ғылыми журналында жариялады. Гренландия мен Антарктика мұз қабаттарын қоспағанда тау мұздықтары, көп жылдық мұз массалары 2 миллиардқа жуық адам үшін маңызды су ресурсы. Бүгінде оларға жаһандық жылынудың қаупі төніпті. Зерттеу нәтижелері көрсеткендей, орташа жаһандық температура 2015 жылғымен салыстырғанда 1,5-4 градус Цельсийге өзгерсе, мұздықтар 2100 жылға қарай өздерінің массасының 26-41% жоғалтады. Бұл теңіз деңгейінің 9-дан 15 сантиметр көтерілуіне және жердегі барлық мұздықтардың 49-83% жоғалып кетуіне әкеледі. Мұздықтардың еруі температураның жоғарылауымен байланысты. Сондықтан климаттың жылының алдын алу шаралары мұздықтардың жоғалуын азайтады делінген АҚШ, Канада және еуропалық ғалымдардың біріккен еңбегінде. Сіз білесіз бе? TikTok қолданушылары платформада әсіресе түнде ұзақ уақыт жоғалтатындарын айтып үнемі шағымданады. Сондықтан компания ұйқы уақыты келген кезде ескертулер беретін және түнгі хабарландыруды өшіру мүмкіндігін қамтитын жаңа функцияны сынақтан өткізіп жатыр. Компанияның өкілдерінің айтуынша, TikTok қолданушыларының денсаулығын қолдаудың жаңа әдістерін жетілдіруді көздейді. Тестке қатысатын қолданушылар жаңа ұйқы туралы еске салғыш опциясын көреді. Ұйқы уақытын таңдағаннан кейін сағат сол уақытқа жеткен қолданбаны жабу керектігі ескертіледі. Сондай-ақ TikTok қолданушыға ұйқыға кеткеннен кейін 7 сағат бойы баш хабарландыруларын өшіреді.